Түркістан облыстық мәслихатының депутаты Дулат Әбіш Ордабасы ауданында қоғамдық қабылдау өткізді. Қабылдауға келгендердің бірі елді мекендегі су мәселесін көтерсе, бірі әлеуметтік тұрмыстық базынасын айтты. Өтінішпен келген 5 азаматтың талап арызы назарға ілігіп, заңнамалық нормалары түсіндіріліп, кеңес берілді. Сондай-ақ 30 жылдық мереке қарсаңында әрқайсысына азық-түлік пакеті табысталды. Ордабасы ауданына сайланған Түркістан облыстық мәслихатының депутаты Дулат Әбіш кезекті қоғамдық қабылдауын өткізді. Нұр Отан партиясының Ордабасы ауданындағы филиалында өткен қабылдауға аудан тұрғындары келді. Азаматтардың басты мәселесі әлеуметтік қажеттілікке тіреліп тұр. Өтінішін айтып, жәрдем сұрай келген жанның бірі Гүлзира Міралбай. Күміс алқа иесі бүгінде пәтер жалдап тұрады. Әлі 254-ші орыннан жылжымағанын айтқан ана әлеуметтік көмек сұрады. 6 балам бар. Жалғыз бастанам. Қай жерде тұрасың? Черемушкада квартира жалдап тұрам. Келген мәселем, мына тұрып жатқан үйімде пеші де жоқ. Квартира таппай өткенде далада қалып кеткеннен кейін мына таныстар арқылы мына үйді сұрап алдым. Айына 20 мыңнан төлеп тұрмын керек. Оны бере алмай жатырмын. Мына балаларым өзім бәріміз ауырып қалдық та, бетон там болғаннан кейін пособием бәрі уголдарымызға кетіп қалды. Тоқ пешпен тұрмын. Бүгін ертеңнен светім қиып кетеді деп отырмыз. Дәл осындай жәрдем түрін сұрай келген Анар Хасенқызы жалғыз бастана. 5 баласынан бөлек мүмкіндігі шектеулі аға әпкесінде қамқорлық қалған Темірлан ауылының тұрғыны үйінде газ жүйесі де жүргізілмегенін айтып көмек сұрады. Нұр Отан партиясының депутаты аталған мәселелер бақылауда болатынын жеткізді. 5 баланың анасымын. Үй екі инвалид, үй жалғыз асыраушы әпшелерім де бар. Әпшем бар. 6-7 жыл әпшем. Ол үшінші группа. Үшінші группа болғанда ол оның сөзіне түсінбей, ол сіздің сөзіңізге түсінбей. Туа біткенде сондай, бірақ қазір вообще нашарлап тұр. Ол үшінші группадағы апсеге пампер сондай нелер бөлінбейді екен. Оны маған кеше ана жердегілер больницаға апарып шешіңіз деді. Сөйтіп екінші группаға ауыстырыңыз. Иә, одан кейінгі 66 жылғы ағам. Ол армияға барды да, сөйтіп жақтан жаман жара шықтырып келіп. Біраз қоятын сұрақтарымды өзім кеше шешіп алып қойдым. Енді айтқанда осы продукты көмір деген, газ дегеннен сәл қиналып тұрмын. Сізбен біз хабарласамыз, үйіңізге барамыз. Танысып кетуге тұрмысыңызбен, жаңа айтып отқан проблемаларыңызбен танысып, оны шешу жолдарын сұрастырып көреміз. Одан кейін тиісті шара қолданамыз енді. Ал Темірлан ауылы Ордабасы көшесінің тұрғыны Ақтоты Оралбаева бұған дейінгі қабылдауға да келген екен. Депутат Дулат Әбіш 7 жылдан бері баспана жырымен келе жатқан ананың мәселесін телеарнада көтеріп, азық түлік пен ем алуына қажетті жағдайды жасаған болатын. Далада қалдым, былайынша қайтып айтсам ба? Далада жүрмін, үйіміз суық. Қанша дегенмен квартираның ақшасын тауып бере алмай жатырмын. Қазір 2 ай болып бере алмадым. Балдарыма жөнді жылы жер керек. Асты көргенше асты зәк. Төсеніш жоқ. Балдардың бәрі аяқ ауырады, бүйрек ауырады, өзім де бүйрегім ауырады. Қайтадан больницаға жатайын десем балдарыма қарайтын адам жоқ қазір. Азаматшаға үй кезегінің заң тұрғысындағы талаптары жіті түсіндіріліп, үйді беру еліміздің тұрғын үй қатынастары туралы заңның аясында шешілетіні айтылды. Сондай-ақ Нұр Отан партиясының депутаты жалдамалы пәтерінің бір реттік төлемін өтеп берді. 30 жылдық мереке тұсында қабылдауға келген тұрғындарға депутат Дулат Әбіш азық-түлік пакетін табыстап, Нұр Отан партиясының әр азаматқа көмектесуге дайын екенін жеткізді. Арайлым Әпсағат, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.